Қазақстандық оқушы Intel ISAF 2012 халықаралық ғылыми инженерлік байқаудың жеңімпазы атанды. 13-18 мамыр аралығында ақштың Питтсбург қаласында өткен сайысқа 60 мемлекеттен 1500 жас өнертапқыш ғалымдар қатысқан еді. Байқаудың жүлделік қоры 4 миллион ақш долларынан асады. Бұл шараға Қазақстанның үш оқушысы жобаларын ұсынған еді. Олардың қатарынан Қарағанды облыстық дарынды балаларға арналған дарын мектеп интернатының 11 сынып оқушысы Әсия Құсайынова оқ бойы озып шықты. Алдыңғы қатарлы университеттерінің өкілдерінен және әйгілі ғалымдардан құралған қазылар алқасының шешімімен қазақстандық оқушының жобасы ең үздік ғылыми зерттеу жұмысы деп танылды. Физика менің сүйікті пәнім. Энергетика және климат категориясында бірінші орында, ал инженер жұмысы категориясындағы жұмысым үшін бас жүлден алдым. Сондай-ақ Абдуль Азиз Король атындағы қор мен ақштың Карнеджи Миллон университеті жаңарту энергетикасы бойынша маған арнайы жүлделерді сыйлады.